қытай мен үндістан арасындағы жер дауы соғысқа ұласып кетуі мүмкін бұған үндістан қытай және бутан шекаралары тоғысқан докламы сүртінде үнді әскерлерінің шоғырлануы себеп болған егер де үндістан өз әскерін қайтар алмаса аспанасты елі соғысты бастамақшы бұл туралы қытай қорғаныс министрлігінің қауіпсіздік жөніндегі халықаралық ынтымақтастық басшысы джоу бо мәлімдеді ал қытай төрағасы си Цимпин мәселенің бейбіт шешілгенін қолдайтынын айтты дей тұрғанмен ешбір елге қытай территориясына қол сұғуға жол бермейтінін де тілге тиек етті айта екі алып ел арасындағы шиеленіс маусым айында басталды